Ағып тамған вагон, дымқыл тартқан дәліз, қоқысқа толы тамбур, кір қожалақ терезе, тесіліп біткен төсек. Бұрынғы пойыздардың сыйқы осы еді. Бүгін бірдеңе өзгерді ме? Билетсіз жолаушы алып, тіркелмеген жүкті тиеп, саудагерді шұбыртып қойып жайбарақат отыратын жолсеріктер жоғалды ма? Көзімізбен көрген былықтың бәрін айтамыз. Темір жолдағы жүк тасымалынан түсетін адамның түсіне кірмейтін ақша қайда кетіп жатыр? Біздің вагондар нені қайда тасып жүр өзі? Көрсетеміз. Елдегі теміржол вокзалдарының адам төзгісіз ахуалы түзелді ме? Кассадағы билетті заңсыз алып, вокзал жағалап сататын жол бекелерді құрықтау неге мүмкін болмай тұр? Әлде біреулердің мүддесі бар ма мұнда? Осы аптада айтамыз.